Алматы облысында аңшы мылтығы мен жайылымдағы сиырларды атып алған екі ұры ұсталды. Олар Қаратал ауданында қолға түсті. Ақжар ауылының маңындағы жайылымнан екі сиырдың ұрланғаны туралы ақпарат түсісімен полиция қызметкерлері ұрылардың қайтатын жолын торуылдап, тұзақтау операциясын ұйымдастырған. Тәртіп сақшыларын көріп, секемденген қылмыскерлер сиыр етін көліктерінен түсіріп, оны жасырып үлгерген. Қаратал аудандық полиция бөлімі қызметкерлерінің шұғыл әрекет етуі арқасында бекеттен жүксіз өтіп кетуге тырысқан төрт күдікті қолға түсті. Олар ұрлық жасағандарын толық мойындап, сойылған сиырларды жасырған орындарында көрсетіп берді. Автокөліктерін тексеру барысында екі ұңғылы аңшы мылтығы мен басқа да дәлелдер табылды. Ұсталған азаматтардың 2018, 2019 және 2020 жылдары жасалған ірі қара ұрлығының тағы 5 эпизодына қатыстылығы дәлелденді. Күдіктілер етті базарларға және өзінің таныстарына өткізген, ал түскен ақшаны жеке қажеттіліктеріне жұмсаған. Қылмыстық топтың барлық қатысушылары қамаққа алынды, ал оларға мал етін тасымалдауға көмектесетін автокөлік арнайы тұраққа қойылды. Түркістан облысында ауласына есірткі еккен тұрғын ұсталды. Оның шағын бағының құрамында есірткі бар өсімдіктің 11 түбі табылған. Қара сораға ұқсайтын шөп түрі шеліктерге отырғызылыпты. Ал кінәсін мойындаған күдікті оны өзінің қажеттілігі үшін өсіргенін айтқан. Бұған дейін де Түлкібас және Мақтаарал аудандарында есірткі сатумен айналысқан екі адам қолға түскен болатын. Ұстау барысында олардан марихуана тәркіленді. Жалпы жыл басынан бері өңірде заңсыз айналымнан 20 келіге жуық есірткі заттары анықталған. Оның арасында өсімдік түрлері де бар. Павлодардың полицейлері есірткіге қатысы бар 37 қылмыстың бетін ашты. Оның 32-сінде қаскүнемдер қауіпті затты сатуға әрекеттеніпті. Заңсыз сауда айналымынан 240 келіден асатын есірткі заттары алынды. 400 грамм жасанды наша, 237 келі марихуана, 4 келі гашиш және 109 грамм героин тәркіленген. Жыл басынан бері өңірде 27 адам қылмыстық жауапкершілікке тартылыпты. Екі павлодарлық ұзақ мерзімге бас бостандығынан айырылған. С 11 января 2020 года Қазақстан 2020 жылдың 11 қаңтарынан бастап интернет сайттарды есірткі заттарын насихаттау мен тарату көздеріне сілтеме жасауға байланысты қылмыстық заңнамаға енгізілген өзгерістер күшіне енді. Қылмыстық кодекске жаңа бап енгізілді. Енді есірткі заттары насихатталған және жарнама жасалған жағдайда қылмыстық жауапкершілік қарастырылады және 3 жылға дейін бас бостандығынан айыру жазасы тағайындалады. Атырау облысында шетелден көлік сатып әкеліп, айыппұлдарды миллиондап төлемей жүргендер анықталды. Полиция қызметкерлері Атырау қаласында интеркоптер автоматтандырылған бақылау жүйесінің көмегімен аса ірі мөлшерде айыппұл төлемеген екі автокөлікті ұстады. Бірі Армения, екіншісі Ресей Федерациясының есебінде тұрғандықтан осындағы иелері деректер базасында тіркелмеген. Полицейлер бұл көліктерді кордон фоторадар кешенінің көмегімен қала көшелерінде анықтап тоқтатты. Айта кету керек, жол қозғалыс ережелерін бұзған қазақстандық және шетелдік есепте тұрған 15 автокөлік айыппұл тұрағына қойылды. Олардың бірі Opel Astra көлігінің жүргізушісі 1.117.886 теңге көлемінде айыппұлды 116 рет жылдамдықты арттырғаны үшін. Ал екінші Deo Nexia көлігінің жүргізушісіне қозғалыс ережесін 20 рет бұзғаны үшін 173.625 теңге айыппұл салынған. Айыппұлдар төленгенше көліктер айып тұрағына қойылды.